Еліміздің сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді елордаға ресми сапармен келген Парсы шығанағындағы араб мемлекеттерінің ынтымақтастық кеңесінің бас хатшысы Наив Хаджарафпен келіссөздер өткізді. Тараптар Орталық Азияның аталған кеңеспен өңір аралық ынтымақтастығын дамыту мен Қазақстанның араб елдерімен өзара байланысын талқылады. Министрдің сөзінше, Парсы шығанағындағы араб мемлекеттерінің ынтымақтастық кеңесі бүгінде Қазақстан үшін қарқынды дамып келе жатқан халықаралық ұйым. Іссапармен келген қонақтар кеңеске мүше Парсы шығанағындағы мемлекеттер Орталық Азия өңірімен ынтымақтастықтың көп жақты форматын орнатуға мүдделі екенін жеткізді.